Kazakistan Respublikası Premier Ministerine, hormetli Olja Sabayılı, men bugün sizge arkadağı kalın eldin mıñın jetkizbekpin. Arkada mal kırıldı, kırılmağan kötörüm bolıp, tersine ilinip, uzun sarıga girdi. Öre şarvalarda aytpağanda, şağın ağıldardın özünün 100'den astam jılkı kılağan. Ağıl tırgındarı bağıp oturan maldarının jutka ışıradı dep dabıl kaqqanına ay jarımdan asta. Tek kana karajalın özünde 566 bas şılkının ölükse şinalmay dalada şaşırıp atkan kanşama. Jut tek Ultau jerinde emes, Akmola, Karaganda oblıstarında şarpıt. Mınday kıspak jılda soğpayt. Osunday ağır jağdayga kalgan elge der kezinde memleketten koldau kajet et. Jedel kömek beretin uaktan keş kaldık. Jayılımdık tebinderde arşıp, jem şöp taratıp, mal basın alıp kalau jasağın hareket mardımsız boldı. Kıstın ortasında jauğan jauındı boljap, künü bürün bilip oturgan jawaptı memlekettin mekemeler bola tura, tabiqattan kaupti, jene dülöy kıblıstarının artı muz korsauğa soğatın turalı şeşim jasap, jergilikti akımdıkterge eskert almat. Memlekettik bakılaumın rettevdin salgıttığın osudan körsek boladı. Әріптесім Аманжол Әлтайұлы жұт туралы айтқан Жанай Қайына ауыл шаруашылығы министрлігі малдың жаппай өлім фактілері жоқ. Ұлытау облысында 67 жылқы мал өлімі тіркелді, аузын қу шөппен сүртіп, шаруаларының өзін кінәлаудан әріге бармады. Мал жайын қалың елдің арасына бар білудің орнына комиссия жіберіп, өліксе шанаумен шектелді. Үкіметтің бұл тірлігін арқа жұрты қарнымның ашқанын емес, қадырымның қашқанына деп бағалап отыр. COVID-19 нәубеті кезінде Жаңарқаның шаруалар балқымызы мен шипалы саумалын Астана мен Қарағанды облысының ауруханаларына тегін жеткізіп, науқастардың сауығып кетуіне көмектесіп, пандемиямен күресіп жатқан дәрігерлерге құшқуат бергенін қалай жұмыттық. Сары қымыз сапырған салынды келіншектер қымызды күбіге құйып, көрпілдетіп, пісіп, бір уақытта 10 мың литр қымыз дайындап, Гиннестің рекордтар кітабына еніп, қазақтың дәстүрін әлемге паш еткен Жаңарқаға мұндай да қол ұшын созу білген адамға міндеттеді ғой. Аманат фракция шаруаларының қиын мәселесіне бейжай қарай алмайды. Шұнап қалған елдің еңсесін көтеру мақсатында бірінші, жардап шеккен шаруа қожалықтары мен өлім жітімге ұшыраған мал басын санағын жүргізу және шаруа қожалығы жоқ ауыл тұрғындарының тіркеуде болмаған малдарын санаққа енгізуге рұқсат беру үшін ел аузында зеленый коридор деп аталып кеткен жасыл дәлізді ашу керек. Екінші, жылқы малының жаппай қырылуына байланысты Ұлытау облысында төтенше жағдайлар жариялау керек. Үшінші, жұттан тұйықтаған шаруаларға қолдау ретінде ауыл шаруашылығы мақсаттары арналған несиелеріне кешірім жариялау керек. Төртінші, мал өліксілерін жою жұмыстарын жүргізіп отырып, малдары жұқпалы ауруларға қарсы екпе жұмыстарында мемлекет есебінен ұйымдастырған дұрыс. Құрметпен Аманат партиясы фракциясының мүшелері Аманжол Әлтай, Ерболат Сатыбалдин.